Номері 4-ші дәріс. Тақырыбы: SQL Server серверінің типтері. Жоспары: 1-ші тип түсінігі, 2-ші SQL серверде деректер өрісінің типтері. Тип түсінігі: деректер қорындағы барлық ақпараттар кестелерде сақталады. Кестелер бұлар деректер сақтауға арналған қарапайым кестелер. Кестелер жазбалардан тұрады. Жазба бұл кестедегі жол. Барлық ақпараттар жазбалары бойынша өңделеді. Әрбір жазба өрістерден тұрады. Өріс бұл кесте бағаны. Әрбір өрістің 3 сипаттамасы бар. Бірінші өріс аты өріске жүгіну үшін қолданылады. Екінші өріс мәні өрісте сақталатын ақпаратты анықтайды. Үшінші өріс деректерінің типі. Өрісте қандай ақпарат түрі сақталатынын анықтайды. SQL серверде әрбір бағанда локалды айнымалының, өрнектің және параметрдің белгілі бір деректер типі бар. Деректер типі объектіде қандай түрдегі деректер сақталатынын анықтайтын атрибут. Бүтін сандар, символдар, ақша түріндегі деректер, уақыт пен күннің белгісі, екілік жолдар және тағы басқалар. SQL Server өзінде қолданылуы мүмкін деректердің барлық типтерін анықтайтын деректердің жүйелік типтерінің жиынын ұсынады. Сонымен қатар Transact SQL немесе Microsoft Net Framework-те деректердің өз типтерін анықтауға болады. Деректер типтерінің лақап аты жүйелік типтеріне негізделеді. Деректердің қолданушы типтері Net Framework қолдайтын бағдарламалау тілдерінің біреуінде солар үшін құрылатын класс әдістері мен операторларына тәуелді болатын қасиеттерге ие болады. Әр түрлі деректер типтері, сұрыптау параметрлері, дәлдіктері, масштабтары немесе ұзындықтары бар екі өрнекті бір оператормен біріктіру кезінде нәтиже келесі түрде анықталады. Нәтиженің деректер типі кіру өрнегіне деректер типтерінің кезекшілік ережесін қолданумен анықталады. Нәтиженің сұрыптау параметрлері сұрыптау параметрлерінің кезекшілік ережесімен анықталады. Егер нәтиженің деректер типі шар, варшар, текст, n-шар, n-варшар немесе n-текст болса, нәтиженің ұзындығы, масштабы және дәлдігі кіру өрнегінің ұзындығына, масштабына және дәлдігіне тәуелді. Екінші, SQL серверде деректер өрісінің типтері. SQL серверде келесі деректер өрісінің типтері қолданылады. Бекітілген дәлдікті және масштабты сандық деректер типі. Десимал немесе нумерик. Бекітілген дәлдікті және масштабты сан, санның максималды дәлдігін қолданғанда минус 10-ның 38 дәрежесі плюс 1 мен 10-ның 38 дәрежесі минус 1 аралығындағы мәндер қабылдауы мүмкін. ISO стандартында десимал типінің синонимі DEC немесе DEC PCS типтері болады. Нумерик типі функционалды десимал типіні тең мәнді P дәлдік. Санның ондық разрядтарының максималды саны ондық үтірдің оң жағынан да сол жағынан да. Дәлдік 1 мен 38 арасындағы мәндерді қабылдауы тиіс. Дәлдік үшін үнсіз келісім бойынша 18 мәні қабылданады. S масштаб. Ондық үтірдің оң жағынан санның ондық разрядтарының максималды саны. Масштаб 0-ден пи-ға дейін мән қабылдауы мүмкін. Масштаб тек қана дәлдікпен бірге көрсетілуі мүмкін. Үнсіз келісім бойынша масштаб 0 мәнін қабылдайды. Сондықтан S 0 мен пидің арасында жатады. Қойманың максималды мөлшері дәлдікке тәуелді. Кестеде дәлдік пен қойма байттары көрсетілген. Егер дәлдік 1 мен 9-дың арасында жатса, онда 5 байтқа тең болады. Ал 10 мен 19-дың арасында жатса 9 байт,
20 мен 28-дің арасында жатса 13, 29 мен 38-дің арасында жатса 17 бай. Жылжымалы үтірлі сандық деректер үшін қолданылатын жуық сандық деректер типтері. Жылжымалы үтірлі деректер жуық болады, сондықтан диапазондағы барлық мәндер дәл көрсетілуі мүмкін емес. Деректер типі, мына жерде кестеде деректер типі float, real, диапазон мына жерде көрсетілген және қойманың мәндері байттары мына жерде көрсетілген. Float мында n бұл экспоненциалды көрсетілудегі float форматтағы сан мантисасын сақтау үшін қолданылатын бит саны. Деректер дәлдігі мен сақтау үшін мөлшерді анықтайды. N параметрінің мәні 1 мен 53-ке дейінгі аралықта жатуы тиіс. Үнсіз келісім бойынша N параметрінің мәні 53 болады. N 1 мен 24-тің арасында дәлдік 7 белгі, жад көлемі 4 байт болады. Ал 25 мен 53-тің арасында жатса N, онда дәлдік 15 белгі болады. Ал жад көлемі 8 байт болады. SQL Server қосымшада N параметрі 2 мүмкін болатын мәннің біреуін қабылдауы мүмкін. Егер N 1 мен 24-тің арасында жатса, онда N параметрі 24 мәнін қабылдайды. Егер N 25 мен 53-тің арасында жатса, онда N параметрі 53 мәнін қабылдайды. SQL Server деректер типі float n 1 мен 53-ке дейінгі аралықтағы n-нің барлық мәндері үшін ISO стандартына сәйкес келеді. Double precision деректер типінің синонимі float 53 типі болады. Бүтін мәндерді қолданылатын дәлдік сандық деректер типтері. Деректер типтері диапазон қойма бағандары мына кестеде көрсетілген. Деректердің типі big int, int, small int и tiny int. Деректер типі болады. Диапазондары мына жерде көрсетілген. Қоймадағы байт түріндегі мөлшері мына қойма бағанында көрсетілген. SQL сервердегі бүтін санды деректердің негізгі типі int деректер типі болады. Big int деректер типі int деректер типін қолдайтын диапазоннан шығатын мәндерді сақтау үшін қолданылады. Деректер типі приоритеттері кестесінде big int, small money мен int аралығында орналасады. SQL серверде автоматты түрде басқа типті бүтін санды деректерді tiny int, small int и int, big int, big int типті мәнге түрлендіру қарастырылмаған. Ақшалай мәнді білдіретін деректер типтері. Деректер типтері money, диапазоны мына жерде көрсетілген, 8 байтты құрайды қоймады. Money мен small money деректер типі өздерін көрсететін бір 10 мыңдық ақшалай бірлікке дейін дәлдігі бар. Арнайы деректер типі bit, логикалық деректер типі visual basic-тегі boolean логикалық типін алмастыруға болады. Text үлкен көлемді мәтінді сақтауға арналған тип. Бір өріс 2 гигабайтқа дейін мәтінді сақтауы мүмкін. Image 2 гигабайтқа дейін суреттерді сақтауға арналған деректер типі. RAW QUI кесте жолының бірегей идентификаторы. SQL вариант Visual Basic-тегі вариант типіне ұқсас. Уақыт пен күн деректер типі date time 1 январ 1953 жылдан бастап 3 декабрь 1999-ға дейін. Small date time 1 январ 19 жылдан бастап
6 июль 2079-ға дейін. Автоматты жаңартылған деректер типі ұқсас есептегіштер, бірақ бұл рөлде олар қолданылмайды. RAW версия жолдың бірегей идентификаторы. Timestamp жолды құрудың кодталған күні мен уақыты. Қорыта келгенде бұл дәрісте Microsoft SQL серверде қолданылатын деректердің айнымалыларының, яғни мәліметтер қоры өрістерінің қандай типтері бар екені туралы айтылды. Дәрістің соңында бақылау сұрақтары келтірілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.